Ассалаумағалейкум, бәке, міне кетті. Жасыл кеше өткенде А, екі бір күн жеттім. демалып қалды ешкі. Міне, бәке, беске бесің. Мынау ондық стропила. Сосна зеленка. 10,45. Мынау кім? Әлібек. 17,4. 17,4. Кетті. Ассалаумағалейкум, Мұрат. Міне, 15-те 4 стропилан кетті, 75. Зеленка сосна состояние. Кетті міне машинаң. Тек қана мен аманаттарды түсіремін көбіне. Основной бір 90% аманат түсіремін. Кет. 60 стропила 20 тастаман кетті. А, 30 тастаман. Тақтай ана жақта екі көп тақтай деп жүрсің ғой. Кетті міне. 15-те бітті. Гора болып тұрған. Ондықтар да бітті тақтай. Аның бәрі үңірейіп қалды кәдімгі. Осылар бітсе, жеңілдікте бітеді, Алла қаласа. Мына бұрын сол жазда ертерек келген ағаштар. Енді келіп жатқанның барлығы уже қымбат келіп жатыр. Сондықтан олар бітсе, жеңілдікте бітеді ғой, Алла қаласа. 12-лік стропилдан 65, ондықтан 35, 15-тен ондықта 10 тақтай кетті. Мына қалғаны өзіңе тиілген ғой. Бізден кетті мына фура. Фура деппін ғой. Фураға жаман қойған күнде фура деп, фура деппін ғой. Бәке, кетті машина. 60 тастама, 100 стропила. 20-де 5-тен 60 штук, 15-те 5-тен 100, үш куб тақтай кетті. Тастамаға 20-де 5, стропила 15-ке 5. Сосна зеленка. Материал. Тақтай. Олег, Иврашка, вот, Иврашка, машину только что закончил, вот, раке все стоит рядом. Этот, уже три штуки не хватает. Ни один штук не продали, ни один штук. По списку у тебя 774 штук, а здесь 771 штук вышло всего лишь. Ни один штук отход нету. Оттуда один штук. Я стропила, который этот, 180-45, там Один штук лишний. Один штук лишний. Что санаңдар оны. Ama az değil o. 20-ға 7, 30 штук. Ана кім, Джексон? Сосна зеленка. Джексон ағаш дейін тұр. Тек телефон жазып алайын, мен телефон. Тастамаға брустер бар. 20-ға 7 деп айтады, конкретно размер 19-ға 7. Кути, кути, о, молодец. Gel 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 gel. 18-ге 8. Oynamaydı o zaman. Kim dedi filmi? 8-ге 8 де бар. Neydi? Ben demek kafası gibi. Брустер. Сосна зеленка. Онда он брус. Жаққа тиіп кетпесін. Неге? Ішінде дым жоқ қой, не істейсің оны? А? Ішінде дым жоқ қой. Ортасы болды, машина кетті. 80 стропила. Басталды деревянный. 10 да 10 ғой да, таза. 2,5 куб қордас мына. Половину тоқтаймын, сен идеальный міне. Білемін, мынадан 2,5. Сосын ана стропила ана жақта. Ассалаумағалейкум, әке. 24,5 стропилаңмен 45 тақтайын кетті міне. Ассалаумағалейкум, брат. Мынау ғой. Мына 150 жағы тап-таза шығады мысалға. Мына 50 жағы, мына мысалға мынау шығады мысалға. Мыналар 45, мына көрдің бе? 48, 47 әртүрлі болады. Сол мана айтып тұрғам. Толщинасы таза шықпайды, идеально бес болмайды деп. Мысалға енді ішінде болады мынандайлар. Оны бірең сараң, оны саған мысалға теріп салмайды. Мына жағы бірақ стандарт шығады, 15 жағы таза міне. Любой жерден қарасаң 15 жағы тап-таза шығады міне.